ықыласы адамның сәлемінен байқасын дейді қазақ. Сәлемдесең саулық береді, сәлемін алған қызығын көреді десек, баршаңызға ассалаумағалейкум, қуаныш құтты болсын. Армысың жас көңілі жайнаған ел той жасап тай қазаны қайнаған әлдеп, бүгін міне дәл осылай амандасып, бүгін көптен күткен қуаныш құтты болсын деп келіп қалды ағайын қадам басып. Армысыздар туған туысқан дос жаран нағашы құда жекжат осындағы бар жұлдызы жанып тұрған басындағы бұл әулет той жасауға құмар еді көрінді ғой бүгін міне шашылғаны дей жұртты қуантты үлкен кіші біздің Гүлсімдей анамыздың қос бірдей отызға жасы қосылғаны туған туысқан бәрі осында жақсылығын сіздерден жасырмады. Ендеше бүгінгі қуаныш құтты болсын. Қазақтың ең жақсы асылдары. Батырда туған анадан, ақында туған анадан, ананың биік тұғыры пайғамбарымыздың өзі де ананы құрмет санаған десек, бүгін керемет қуаныш, мерейлі мереке ардақтағайын. Қысқасын айтсам, егер әнмен жеткізетін болсам, суық күнде тоңмады ма деп, әлде жолы болмады ма деп, махаббат әпке, қарны ашып қалмады ма деп, сізді ойлаған мама сіздің анаң, сізді ойлаған мама сіздің анаң, Қанат аға сіздің арқан шалқып жүргені, қасыңда ғой әркез біргеміз, бүгін мені туылып қалған, қол салайық көзімдей анама бір, қол салайық көзімдей анама бір. Енді жұлдыздармен, немере құндыздармен, жұлдыздармен жақсылап бір естелікке суретке алып қояйық. Бүгінгі ертегі тарих Гүлсім анамыздың 18 жас туған күнде түскен етіп айтып жүретін боласыздар. Ұялы телефонға естелікке түсіп қалыңыздар кәдімгі.